Қайраткерлік кімнен қалған десе, Нұртас Оңдасыновтан қалған деп айтуға әбден болады. Бірақ бұл кісінің қайраткерлік өмірінде күрт өрлеу де, құлдырау да болған. Бүгін біз кітапхана бағдарламасында Нұртас Оңдасыновтың 5 томдық сөздіктер жинағын және Нұртас Оңдасынов туралы жазылған Гүлсім Оразалықызының ғұмырбаяндық хикаятын талдауға, таныстыруға жиналып отырмыз. Студиямызда қонақта Дихан Қамзабекұлы мен автор Гүлсім Оразалықызы. Әдеттегідей амандық саулығымыз кітап туралы әңгімеден басталып отыр. Оған жұртшылық үйреніп те қалды. Кітапханамызға қош келдіңіздер. Гүлеке, енді әңгімені сізден бастайын. Осы бір күрделі бір кезең бар қазақтың өмірінде. Ол қазақтың тұлғаларының өміріндегі де бір күрделі кезең. Біз қайткенде де 38-ші жылды айланып өте алмаймыз. Сіз Нұртас Оңдасыновтан сұраған екенсіз. Осы халық жауы деген кімдер? Сіз олар туралы не ойлайсыз деп. Ол сұрақтың астарын түсініп отырмыз. 37-38 жылдардың қуғын сүргінінен соншалықты үлкен қайраткерлік қызметте жүріп қалай аман қалдыңыз деп отырсыз ғой. Соған Нұртас Оңдасынов ағамыз бір жауап беріп, бір айланып өткендей, сырды толық ашпай кеткендей байқалып отыр. Осы сұрақтың жауабын өмірде қалай болды? Кітаптан басқа бір айтып кетіңізші. Бұл сұрақты қойғаным рас. Халық жау дегеніміз кім деп. Енді ол кезде өзімізде толық түсініп жатқан жоқпыз ғой бұл сұраққа. Ашылып әлі тақырып ашылмаған кез болатын. Сол кезде осы сұрақты қойғанымда ол кісі менің бетіме бір туралап қарап отырды. Өзінің сосын бір сұқ саусағымен столды соғып отырып сөйлейтіні болатын. Өстіп отырып маған туралап бір қарап отырды да халық жау деген адамдарымыз халық жауының жаулары деді. Мен ойланып қалдым. Сосын айтты, сен қалай ойлайсың? Мен де халық жауы болып, бір жыл КГБ-ға, НКВД-ға жауап берген адаммын деді. Сол орман шаруашылығы наркомында істейтін бір Панкратов деген өзімнің бастығым. Екеуміз мына іс жөнінде пікіріміз келіспей қалатын. Содан өзіне мені жау тауып, НКВД-ға жазып жіберген ғой дейді. Содан мені бір жыл сұрады дейді. Бірақ әйтеуір ең соңына келгенде жаңа Панкратов өзінің ары оянды ма, ұяты оянды ма білмеймін. Алғашқы берген пікірінен тайып, содан мені сұрауды тоқтатты дейді. Сонда сен қалай ойлайсың? Мені халықтың жауы деп ойлайсың ба? Мен бар өмірімді осы халықтың ыстығы мен суығына төзіп, халықтың өміріне арнаған адаммын. Міне, біздің халық жауы деген азаматтарымызды жаңағы Панкратов сияқты адамдардың қырсығынан кеткен, әйтпесе бәрі қазақ халқының нағыз жанашыры, нағыз ардагер азаматтар еді. Сіз мына ғұмырбаяндық хикаятыңызда бір жақсы тәмсіл келтіріп кетіпсіз. Адамның өмірі туған күнінен емес, пайда келтірген күннен басталады деген арабтардың бір тәмсілін келтіріп кетіпсіз. Негізі сол қуғын сүргіннің нағыз қайнап тұрған кезінде бұл кісі үлкен қызметке араласты ғой. 38-ші жылы шілдеде ғой, ұмытпасам. Енді 37-ші жылдан кейін, 38-ші жылы бұл кісі шілдеде, 17-ші шілдеде үкімет басына келіп отырды. Бар жоғы 34 жасында. Бұл кісінің алдына дейінгі 4 адам, мысалға Сәкен Сейфуллин, сосын Сәдуақасов, тағы да 2 адам, 4 адам үкімет басында отырған 4-ті де халық жауы деп атылып кеткен. Сонда қараңыз, бүгісі сол қанды креслаға келіп отыр ғой. Өзі соны сезді ме, өзі қашқақтайтын түсі де бар ғой. Да, мен әлі дайын емеспін, білімім жетпейді, тәжірибем жетпейді дейтін кезі бар ғой. Мен енді оқсын сол үкімет басына келуге, әйтпесе жаңа алдындағы адамдардың атылып кеткеннен кейін бір қорқып келмеді деп айта алмаймын.
Ол кісі өзіне өте жауапкершілікпен қараған адам ғой. Сол мен әлі тәжірибем аз, ол үлкен қызметті, үлкен жауапкершілігім ол қызметті мен ары қарай алып кетуім қиын шығар деп содан бас тартты деп ойлаймын. Сол Мирзаянға айтқан ғой, бұл кісіні ең бірінші көріп ұсынған Мирзаян ғой. Сонда жоқ, мен әлі тәжірибем жетіспейді, бұл үлкен қызметті атқара алмаймын дегенде айтқан ғой ол кісіге, сіз партияның солдатысыз. Біз қайда жұмсаймыз, сонда барасыз. Ал сол үлкен қызметте бұл кісі қанша жыл отырды? 13 жыл отырды. Қараңыз, 38 бенен 51 жылдың арасында. 38 жылы Қазақ қиын қыстау кезеңде басқарған ғой. Өндірістің енді жаңадан дамып жатқан кезі, Қазақстанда әлі мәдениет, ғылым білімнің тіптен біз әлі ана 7 жылдық білім алуға әлі кірмеген, біз әріптерді жаңа үйреніп, енді ғана халық сауаттанып жатқан кез ғой. Міне бұл кісі үкімет басына келе салысыменен ең бірінші жаппай халықтың сауаттануын қолға алған. Сөйтіп 7 жылдық білім алуды заңдастырған. А одан кейін мына Атырау, Маңғыстау, Гурьев жақтарды қай жылдары басқарған, қанша жыл? Ол кезде Гурьев облысы болып аталынушы еді ғой. Оған қазіргі Атырау менен Маңғыстау облысы кіретін. Қараңыз, қандай үлкен алып территория. Онда 55-ші жылы барды, 63-ші жылы Хрущевтің қысымы менен 58 жасында зейнеткерлікке шығып кетті ғой. Ол жерде енді мына ғұмырбаяндық хикаятта келтірген екенсіз, Хрущевтің айтатыны бар екен бір жиында, салтанатты жиында. Сіз мына Қазақстанның мақта сүретін Шу ауданын Өзбекстанға қосуға сонша қарсы болып едіңіз, енді міне сол шешілейін деп жатыр деп. Сол кезде егер мен Қазақстанды қазір басқарып тұрсам, қазір де қарсы шығатын едім деген жауабы бар екен. Сондай мінездерінен, мына ұлтын жақсы көргендіктен, елін жерін жақсы көргендіктен, мемлекетшілдігінен бұл кісі оқуға жіберіліп, арада үкіметті басқарған адам қартайған шағында, жас келіңкіреген шағында оқуға жіберіліп, одан кейін бағана облысты басқаруға жіберіліп отыр ғой. Осы жерде дихан бір нәрсе сұрағым келеді. Осы соншама жыл қиын қыстау кезде үкіметті басқарған кезде, содан кейін оқып келгеннен кейін облысты басқарған кезде бұл кісінің еңбектері жөнінде жақсы баға беріледі, жақсы айтылады. Әсіресе мынау батыс облыстарда басқарған кезі туралы Әбіш Кекілбаевтың жақсы естелігі бар. Жалпы тұжырымдап жинақтап айтқан кезде сол кездегі бұл кісінің еңбегін қалай бағалап, немен айтуға болады, дәлелдеп айтуға болады? Жалпы Нұртас Соңдасынов, жаңа өзіңіз айтқандай, жаңа қайраткерліктің рәмізі, елшілдіктің, мемлекетшілдіктің рәмізі. Сондықтан да бұл кісінің ғұмырбаяны бір қазақтың жоғын жоқтауға арналған сияқты, мұңын мұңдауға арналған сияқты. Өздеріңіз егер тарихты білетін болсаңыздар, империя міндетті түрде ол өзінің басы байлығы отарлаған жерінен өзінің қызметкерлерін шығарғысы келеді қашанда. Ол Англияның тарихында да сондай, біздің тарихымызда да сондай, әлемнің тарихында да сондай. Ал енді былайша айтқан кезде Нұртас Оңдасыновтың өмір жолын қарайтын болсаңыз, бұны кәдімгі шенеунік жасағысы келді. Бірақ Нұртастың арғы жағы негізі, Нұртастың өскен ортасы, ағаларының жоқтаусыз кеткендігі, осының бәрі Нұртасты басқа адам қып шығарды, халыққа сүйкімді етіп шығарды. Бұл сүйкімділігі бұның әрине тек қана мінезінде ғана емес, бұның ең ар жағындағы бұның түпкі жаңағы азаматтық позиция деген дүние бар ғой, соған байланысты деп ойлаймын. Сондықтан жай шенеунік немесе Хрущевтің айтатындай, немесе оның алдындағы жаңағы Мирзаяндай Мирзаяндар қалағандай шенеунік болмады, бұл халықтың ойынан шықты. Сондықтан да қазір ол кісі қызмет еткен жердің барлық азаматтары аузынан тастамай отырады, аңызға айналып кеткен тұлға болып отыр. Ал іс барысында әрине ол екі нәрсе бар, ол жоспарлар, сол кездегі өндірістік жоспарлар бар, шаруашылық жоспарлар бар, соның бәрін орындап бұл жерде де нақтылық керек. Екінші жағынан адаммен күнделікті күнде адамдармен сөйлесу, кез келген істе сол жергілікті елдің мүддесіне қарап шешу деген мәселеде бұл Нұртас Оңдасыновтың оқ бойы озық пікірлерін көріп отырамыз. Сондықтан да Әбіш ағамыздың айтатындай, басқа да замандастарының, қайраткер замандастарының айтатындай, көп нәрсе бұл кісінің еңбегіне таң қалуға болады. Бұл мен енді сізді барлығымызды енді естеліктерден өзінің айтқанынан естіп отырмыз. Мен ойлаймын, мынау әкесі өте бір терең адам болған екен. Оңдасын ақсақал, мен ойлаймын, жаңағы қарапайым еңбек адамы
қарапайым еңбегінің өзі балаға қайраткерлік жолды таңдауға, соға табанды болуға үйреткен ғой деп есептеймін. Дихан, негізі мына ғұмырбаяндық хикаят өте қызық кітап екен. Мына қайраткерліктің мектебі деген, иә, қалай қалыптасты? Осындай тұлғалар арқылы қалыптасты. Біз мына кешелі бүгінгі басшыларымыздың барлығының осы Нұртас Оңдасыновқа әйтеуір бір тұстан, бір ұрымтал тұстардан қатысы бар екенін осы кітапты оқыған кезде байқадық. Қазақстандағы үлкен ғалымдар, мына Сәтбаевтар, мемлекет қайраткерлері, қоғам қайраткерлері барлығы осы кісіні өнеге тұтқан екен. Демек, мынау қайраткерлік енді біздің 20-30 жылдары көптеген арыстарымыз, ардақтыларымыз атылып кетті, айдалып кетті деген сияқты. Сол кезде іс басында аман қалып, мынау әдебиет, мәдениет, руханиятта Мұхтар Әуезов болса, мынау мемлекет қызметке де, қайраткерлік қызметте үлгі тұтар, қара тұтар үлкен тұлға болған осы Нұртас Оңдасынов екен, осы кітапта жазылған екен. Мына көрермендер, оқырмандар осы кітапты алып оқыса, бұл ұрпаққа үлкен өнеге деп біз айтатын едік. Сізге осы жерде бір сөзіңізді бөлейін. Өзі кез келген адамның бір тұлғаның жоқтаушысы, іздеушісі болады. Сондықтан да мына көрермендердің алдында мен әріптес апайымыз мына Гүлсім апайға ризашылығымды білдіргім келеді. Осы тұлғаны зерттеп, жинауда, құрастыру еңбегін құрастырып, халыққа жариялауда жаңа сіз өзіңіз ұстап отырған еңбектер бірнеше қатар, бірнеше десте, соның бәрін табанды жүйелі жұмыс жасап келе жатыр. Яғни тамшы тас жарады дегендей, бұл кісінің еңбегі Нұртас Оңдасын тұлғасын ашуда үлкен бір әлеуетті дүние болып келе жатыр. Сондықтан да рахмет айтқым келеді. Оқырман ретінде біздің бүгінгі хабарымыздың негізгі бөлігі Нұртас Оңдасыновтың өзінің қолынан шыққан мына 5 томдығы. Бұл 5 томдықты жазуға қалай келгенінің өзі бір хикаят. Мына өмірбаяндық кітапта айтылады екен, мынандай бір жақсы жері бар. Мен Нұртас Оңдасыновтың өзінің сөзі. Осы кітаптарымды жазған кезде екі нәрседен тығылып жүріп жаздым дейді. Біреуі үкімет, біреуі үйімдегі апаларың дейді. Енді үйдегі апаларың деп отқан ол кісі орыс қой. Енді түсінбейтін арабша, парсыша сөздерді, қаріптерді шұқылап отырғаннан кейін әрине не жазып отырсың деп сұрайды ғой. Содан енді бір жағы еркелеп, бір жағы сақтаныңқырап айтқан сөзі болу керек. Енді соншама үлкен қызметтер атқарған адамды бағанағы тоталитарлық билікке жақпай қалып 58 жасында зейнетке шығарып жібереді екен. Сол зейнетке шыққаннан кейін бұл ағамыз Мәскеуге көшкен екен. Мәскеуде ол кісіні құшақ жайып қарсы алған ешкім жоқ. Бір қарапайым көпшілік коммуналды пәтерге барып, сол бір пәтер сатып алып өз ақшасына сол жерде туған екен, тұрған екен. Бала шағалы, ұл қыздары барлығы екі ұлы бар ғой деймін шамасы. Екі ұлы, біріншісі Ескендір деген ұлы бар. Геннадий деген ұлы бар. Геннадий деген ұлы да өзі бір ол атты да жайдан жай қоймайды ғой. Өзі бір шетелдің жазушысының шығармасын оқып, сонда Геннадий деген кейіпкер тұлға болған, соған ұқсатып қойған ғой баласының атын. Міне осындай қарбаласта жүріп енді немен айналсам деген сұрақ туады. Күш қайрат деген жетеді. Күні түні жұмыс істеп 24 сағаттың бағана 15-16 сағатын жұмыс істеп үйреніп қалған адам енді мынандай тыныш өмірге үйрене алмайды да, өмір бойы өзінің халықтың арасынан, елдің ішінен жинап жүргені бар, жас кезінде молдадан оқығаны бар, өзінің білім білігі түйсігі бар, ұлтқа халыққа не керек екенін ойлап жүргені бар. Солардың бәрі қосылып осы арабша қазақша сөздік жасауға, парсыша қазақша сөздік жасауға, араб текті қазақ есімдерін талдауға, талқылауға, танытуға соған күш жұмсайды. Мұның алдында әрине өзіне өзі сыймай өлең жазатын кезде бар екен. Өлең жазып ол да бір тарих. Өлең жазып ол тарихты да бір айтып кетсеңіз. Айтатын, біз соғыс кезінде балам біз 25 сағат жұмыс істедік деп. Енді ондағысы тәулікте 24 сағат болатынын елдің бәрі біледі ғой. Бірақ ана өздерінің күні түні жұмыс жасағанын жеткізгісі келген түрі ғой. Енді сондай қыз жұмыс істеген адам зейнеткерлікке 58 жасында кетеді. Жұмыссыз қалып сонымен айтап таңды атыра алмадым, күнді батыра алмадым.
Немен айналысарымды білмей жүрген кезде ойыма Сирияға барған сапарым ойыма түсті дейді. Сосын Сирияға барған кезде бізді дейді, жа мешіттерді аралатты дейді. Совет одағынан барған 20 шақты делегация ғой. Сосын бір үлкен мешітке барған кезде бәрімізді сұрады дейді. Сен қайдан, сен қайдан? Мен Қазақстан деп едім, ешқайсысы онша білмеді дейді. Алматы деп едім, оны да білмеді. Қайдан ойыма сапеті түскенін білмеймін. Мен Түркістаннан Қожа Ахмет Ясауидің жатқан жерінен келдім деп едім. Ана жердегілер жапырлап келіп, менің қолымнан сүйіп, жаңа ақ киім кигізеді ғой, соның етегінен сүйіп, ана жерде мен қадірлі болып дабанасынан шыға келдім дейтінмін. Бәрібір де енді зейнетке шыққаннан кейін ұлтқа, елге қызмет етуім керек деген осындай естеліктерден жинақталып қалып отыр ғой. Жаңағы өлеңі бір қызық эпизод қой. Айтамын, оны да айтамын. Сонда дейді, қарасам, солардың сөздерінің ішіндегі ұқсастық бізге көп екен дейді. Мінекей, содан барып мен осы сөздікті жаздым. Мен неге сол сөздерді жинамаймын деп. Сөздіктің алдында енді өлең жазайын дедім дейді. Ақын бауырларым ренжитін шығар, ол өлең жазу бермек па бұл кісілерге деп. Содан жаздым да, енді кімге жіберем бұны? Біреуге сынатуым керек қой енді дейді. Сосын Евгений Арсанович Букетов, ол кісінің күйеу баласы ғой. Бұл кісінің Зібайра деген қарындасы болған, сол кісінің күйеуі ол. Соған Букетовке жібердім дейді. Сөйтіп едім, ол кісіден жауап қатып келді дейді. Нұреке, осы ақындықты сіз қоя қойсаңыз екен, басқа шаруамен айналыспасаңыз болмайды деп, кәдімгі жырменен ол кісі де, бұл кісі өлең жіберсе, ол кісі де өлеңменен жауап қайтарып тұр ғой. Менде оның екеуінде қол жазбасы бар. Мына Нұртас Оңдасыновтың өмірінен, еңбегінен толық хабардар ету үшін бір қысқаша сюжет дайындап едік. Дихан Гүлсім, соған назар аударып тұрсақ. Оңдасынов Нұртас Дәндібайұлы 1904 жылы Оңтүстік Қазақстан облысы Фрунзе ауданының Үшқайық ауылында дүниеге келген. 20-шы ғасырдағы қазақ ұлтынан шыққан аса көрнекті мемлекет қайраткері, еліміздің тарихында өзіндік орны бар асыл азамат, лингвист, жазушы Нұртас Оңдасыновтың атқарған істері ел аузынан әлі күнге түскен емес. Ол ең қиын заманда елімізді басқарып, қарыштап дамуына үлес қосып, білім, өнер, ауыл шаруашылығы және өзге де барлық салаға өз ықпалын тигізе білді. Билік еткен жылдарда ел аралап, қарапайым халықтың тынысын бақылап, қызметіне адал кіріскен қоғам қайраткері. Ірі тұлғалардың бірі, қайталанбас ірі қайраткерлердің бірі Нұртас Дәндібайұлы Оңдасынов болып табылады. Жастар үшін, мәселен, Нұртас Оңдасыновтың үлкен тәрбиелік мәні бар. Әрбір жұмыста, әрбір істе өзінің жеке бір тек қана мүддесін ғана ойламай, бүкіл мемлекет үшін, ел үшін қызмет ету керектігі осы дәл осы азаматтан көре аламыз. Бірнеше салада өзіне еңбегін қалдырған және бүгінгі тәуелсіз Қазақстанда сол білімді жалғастырушы, соның басында Кәусар бұлағында тұрған осы Оңдасынов болып табылады. Дихан, енді бәрібір де жаңа айттық қой негізгі еңбегі деп. Осы сөздік өмір бойы мемлекеттік қызметте жүрген адам, шаруадан, қара шаруадан да қолы босамай шапқылап жүрген адам, бұл кісінің өзі елді қалай аралағанын да жақсы білеміз. Шаң тозаң боп елдің ішінде жүрген адам, сондай адам осындай сөздіктер дайындауға арабша, қазақша, парсыша, қазақша қалай уақыт тапқан, осы қаншалықта сенімді, нанымды деген сұрақ сол кезде де туған. Бүгінгі күнде де күдік күмәнмен қарайтындар бар. Осы ғылымдағы орны қандай? Жалпы бұл сөздіктің өзі шығу тарихы, даярлануы, басылуы оңай жүрді деп айтуға болмайды. Гүлсім апай жақсы біледі ғой. Естеліктерде жақсы айтылады. Жалпы бізде 70-ші жылдарға дейін жалпы шығыс мәдениетімізге, қазақтың шығыс тегіне бір жол ашылды деп айта алмаймыз. Бір шығыс бізді кер тартқан, шығыс бізді бір жамандық алып кететін, шығыс бізді солтүстік көршімізден үзетіндей, КСРО-дан үзетіндей бір бағыт ретінде қарастырылды. Сондықтан да белгілі дәрежеде Нұртас ағамыздың Мәскеуде отырып осы сөздікті даярлауы, ол да бір Құдайдың бұйырған жолы деуге болады. Егер Қазақстанда отырып ол сөздікті даярланбауы да мүмкін еді. Тіпті мен ол кісіні айтамын, егер белгілі біздің қайраткерлер бар, Мәскеуде, басқа жерлерде болған, солардың өмірбаянын қарап отырсаңыздар, өзі кейде бұл да бір олардың бір қазақтың аманатын жалғастырғандай дүние болып көрінеді.
Ал энди бул сөздүктүн маданиятыбыздагы, руханиятыбыздагы, жалпы тил тарыхындагы орны кандай деген суракка келетин болсок, Орасан зор. Өйткөнү сол тилди билетин бизде мындай дүйнө бар өзү. Жана тилди тутунушу дейт, носитель языка дейт. Карасаңыз, бул Нуртас агабыз бала күнүндө молданы каттаныган. Молдадан каттаныган алаш зыялылардын баарлыгы да аргы дүйнөнүн баарлыгы жакшы билген. İmandılığı da bəri de tepeteng boğan. Sonundan da bu kısı köp dünyaya dayarlıqpen gelgende boladı. Al endi kol bosağan kezde keşegi ülken küş, qayratkerlik küş osı dünyanın bərin beri qaray alıp şıguğa mümkündük etti. Ekinciden bu kısı kizmet etken Mäskeudü jasırıp ne kerek? Tatardın mıqtı qalımdarı, Başkurttın mıqtı qalımdarı. Sonra kiyin bar mınau Şıqıstanın İnstitutu degen boldı köp, köp materialdı aqıldasatın, kengesetin dünyalarga bu kısı kol jetti. Ondan da bu eñbektin mañızı da sonda. Al endi ärine bu kısı endi tıl bilimi institutumen gazir Baytursunov atında sonun ğalımdarmen baylanısta boldı, keldi, körsöttü. Bıraq sonun özünde de şıguında qarasañız bir saqtıq bolğandığın köremiz. Sozlu, keyinrek şıqsın, keles jılğı josparğa engizu degen ziyat. Bunun bärliginin ar jağınan qorqınçtı körüge bolat. Jüyenin qorqınışın körüge bolat. Bıraq sözdük şıqtı. Sözdük sol kezdegi qazaq jurtına Arap dünyasının İslam'dan kol uzup bağın kazakçı ülken eser etti. Sonun bir menin akim jazdırıp, osu sözdükte aldırganı var. Basqa da zamanlar, men sodan körüp oladı. Auldun karapayım adamları, muğalimderi bu sözdükte jazdırtıp aldı. Bir jañılıp basam, bir 7000 danadai bolu kerek. Bu kezde dana, ülken danamen şıgıp jatdı. Bırak sonun özü jañağı tarap ketti. Biri kalmay deuge boladı. Al ekinşi dünya, yani sözdüktün mazmundık jağı. Bu kısı, endi мына биздин алаш зыялыларда ғалымдыққа өзінің ішкі даярлығымен келген адамдар жүйелеуі бар. Жағы сөздіктің жағы алфавиттік жүйелеуі бар, ішкі мазмұндық жүйелеуі бар. Содан кейін тіпті мына жерде жаңағы араб текті қазақ есімдер дейді, есімдерге байланысты ізденісі бар. Осының бәрін жинақтап келген кезде бұл кісі өзінің ішкі бір ғылыми жүйесін құрған. Bunun içinde aline özünün dayarlığı bu ғылымға қажетті bir қалықтық bir негіздерге болады. Sol негіз bu da asa көрініп отырады еңбекте. Ал сонымен бірге енді мына жерде мақал мәтел, түрк дүниесінің мақал шығыстың мақал мәтелдері деп берілген. Бұл еңбекті де мен ерекше бағалаймын. Өйткені мақал кез келген ұлттың бұл кілті философиясы. Сол мақал арқылы сол ұлттың бүкіл танымын, болмысын білуге болады. Біздің ана үлкен биіктен де қарапайым халықпен де араласа жүріп, Нұртас атамыз соның барлық дүниені жік-жігімен, жүйе-жүйесімен көрсеткендігін көреміз. Сондықтан да мына 5 томдық бұл қашанда құнын жоймайтын ғалымдарға, филологтарға қашанда жаңағы қызмет ететін біздің академиялық дүниелерге қызмет ететін еңбек болып қала береді. Сондықтан Нұртас ағаның бұл ғалымдығы, ыждағаты қашанда ғылым дүниесінде жақсы бағаланады. Сөздік дайындау деген мына ғылымда, мәдениетте үлкен еңбек болып саналған ғой, текті еңбек болып саналған ғой. Осы тұрғыдан келген кезде бұның құны артық болу керек. Содан кейін енді бастап бергендігі де шығар. Осы саланы бастап бергендігімен де бұның құны бізге артатын шығар. Осы тұста осы Нұртас оңдасыныпқа қатысты тағы да бір жақсы сюжетіміз бар екен, соған назар аударсақ. Нұртас Оңдасынов Қазақстанның әр аймағында жоғары лауазымды қызметтер атқарған. 30 жылдан астам уақыт ел басқарып, бүкіл саналы ғұмырын жаудың бетінде, желдің өтінде өткізген саясаткер еліне ерен еңбектерімен танылды. Соғыс жылдары қазақ қыздарының білім алып, қиындықтарды өз білімдерімен жеңе білуін қарастырып, қыздар педагогикалық институтын ашуға, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының құрылуына, Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының ашылуына зор үлес қосқан тұлға. Ол кісі өзі кейін зейнет жасына шыққаннан кейін де ғылым саласында кәдімгі өзінің қолынан басын қалдырды. Жалпы яғни жан жақта осындай тұлғалар жалпы қазақ қоғамының, қазақ елінің дамуына үлкен серпіліс берді. Ал енді осы Нұртас Оңдасыновтың еңбегі қандай деп Ona sözlükten başka jinaqtap aytıp көрейікші, санап aytıp көрейік ал. Енді бұл кісінің қайраткерлігі деген өзіңіз айтқандай мықты болған ғой. Рахманқұл Бердібаевтың бағасы бар еді. Нұртас Оңдасынов қызметкер болған жоқ, қайраткер болды деген. Мен бұл кісі сол қиын қыстау кезінде 38 бен 51-ші жылдың арасында қызмет еткен адам, бірақ сол соғыстың кезінде ғылым академиясын ашты. Қыздар институтын ашты, консерваторияны ашты, ана физкультура институтын ашты. Шымкентте жабылып қалып жатқан
политехникалық технологический институт болған жабылып қалған жерінен Сталинге кіріп тұрып оны қайтадан ашқызды. Қазақтың жер тұтастығына, ел тұтастығына қызмет еткен адам. Екінші дүние жаңағы енді қазақтың жерасты байлығы, жерүсті байлығын ұлттың мүддесіне сай құра білген. Соның жаңа экономиканы, қазір ұлттық экономика деген дүниенің кейбір мазмұны жағы бар. Сол ұлттық экономика, яғни мұнай болсын, басқа да болашақта қазақ ұлтына қызмет ету. Сол дүниені қарастырған адам. Екінші, мына зиялылықтың алтын арқауын жалғаған адам. Кешегі алаш атылып кеткен алашпен жаңа дүниеде Бауыржан бар, Момышұлы бар, жаңа Әлкей Марғұландар бар, Мұхтар Әуезовтер бар. Бұлардың бәрі де бір тамызық сияқты. Сол біз зиялылықтың мәніне де деген осы алтын арқауды жалғаған адам ретінде байқаймыз. Үшінші дүние мынау жалпы адамның қайраткерлігі, жалпы болмысы бізде кейде бір мынау зейнеткерлік мөлшерімен өлшейтіндер бар. Пайғамбардың жасы, зейнеткерге шықтым деген сияқты. Бұл кісі онда жоқ. Бұл кісі тұтас. Өмірі қанша жас жасады, барлығы да ұлтқа қызмет ету. Ол қызметте болды ма, болмады ма, бәрі ұлтқа қызмет ету. Сондықтан осы дүниесі жеке өзінің өмірлік үлгісі кез келген адамға, қоғамға, қазақтың кез келген жас ұрпағына үлгі ететіндей қайраткер деп қабылдаймыз. Мына жерінің тұтастығы деп айтып жатыр ғой, иә. Орталық комитетте Мәскеуде мына солтүстік облыстарды Ресейге беру мәселесі көтеріледі. Сосын мына тыңды көтерейік дейді. Екінші мәселе тыңды көтерейік дейді. Сонда оңдасын тұрып орнынан тұрып айтады. Жарайды, тыңды көтерейік. Мен оған қарсы емеспін. Бірақ ана ашаршылық жылдарында ала дорбасын арқалап шетелге асып кеткен қазақтардың барлығын жинайық та сосын көтерейік дейді. Жердің тұтастығын бұлар енді жанымен бар, тәнімен қорғаған адамдар ғой. Кітаптың жарық көруі де өзі бір хикая десе болады. Кітаптың шығуына да Өзбек Әлі Жәнібеков ағамыз ықпал еткен екен. Мына Жарылқасын Нұсқабаев деген баспагер, баспаның басшысы бар. Сол кісінің айтуында Өзбек Әлі Жәнібеков бана Нұртас ағаң ауырып атыр, ана кітаптарының соңын шығарып үлгірейік, сен соны тездетіп дайында деп сол кітаптарын, мына сөздіктерді бірінен кейін бірін шығарып жаттық дейді. Сонда бір соңғы кітабын шығарып, бір кітабын Мәскеуге Өзбек Әлі Жәнібековтің өзі қадағалап отырып, тез маған жеткізіп бер, мен Мәскеуге жеткізіп беремін деп, сонда ұшақпен Мәскеуге жеткізіп берген екен. Сонда Нұртас оңдасынып тілге келмей қалған кезі болуы мүмкін, кітаптың бетін бір сипап, теріс қарап кетті дейді. Енді еліне, ұлтына, жеріне, қайраткерлеріне барлығына разылығы, жалпы өзінің өміріне разылығы шығар деп ойлаймыз. Оңдасыныпқа мұндай халықты сүю, ұлтжандық деген қайдан келді десе, әрине ол өзінің ата-анасынан, сол ортадан келді ғой. Бірақ екіншісі Мұхтар Әуезовтен келді деп ойлаймын. Бұл кісі орман шаруашылық техникумында оқыған кезде Мұхтар Әуезовтен сабақ алған адам. Ташкентте ғой. Иә, Ташкентте. Сонда өзінің естелігінде жазғаны бар: біз дүние әлемді кезіп кеттік Мұхтар Әуезов арқылы деп. Мінекей сол Әуезов ұлы жазушыдан келген қасиет деп ойлаймын. Содан кейін бұл кісі енді өзі де сол ұлттың ішінен өзі сияқты ұлтжанды азаматтарды іздей жүрді ғой. Бірнеше зиялылармен Мәскеуде болған, оқыған, қызмет еткен азаматтармен сұхбаттасып болған жағдайым бар. Сонда түрлі жағдайда, тіпті дүкенде, аулада, паркте кездесіп қалып, қазақтың ақсақалы, айналайын Қазақстансансың ба? Қай жерденсің деп үйіне апарып, сөйлесіп, сұхбаттасып, кітап беріп, дәптер беріп, қалам беріп, пікірін айтып қан кездер көп болыпты. Бұның өзі де мысалы кез келген адамның қолынан келе беретін жағдай емес. Екіншіден елге деген сағыныш, сонымен бірге жаңа баланы, қарапайым бала, оның қайда барып жатыр, болашағы барлығында бір өзінше бір қамқорлық қалуы Нұртас ағамыздың бір адамшылығының бір қайнары ғой деп ойлаймын. Мына елдің ішіндегі қарапайым оқыған бірақ адамдарға да бұл кісінің ықпалы болған. Жаңағы диқан айтпақшы кітаптарын алып, соның бірі мына диқанның әкесі мысал үшін осы дай еңбектердің ықпал етуімен мақал мәтелдер жинаған, қанатты сөздер жинаған, ол кейін мысал үшін жарық көріп жатыр. Бұл жалпы елдің өресінің өсуіне, ұлттың өресінің өсуіне көп ықпал еткен адам деп айтуымызға болады. Жалпы Нұртас оңдасынып туралы айта берсек, әңгіменің бітпейтін түрі бар. Бұл бір жағы жақсылық, телегей теңіз, мысал үшін жаңа диқан айтпақшы аңыз болған адам, қазақтың мұндай аңыз
tolgaları az demes, sonu kadırlay bilsek degen bizdin bul xabarımızdın, bul suhbatımızdın negizgi maqsatı sol. Jalpı biz aytıp oturgan närselerden de, aytılmay kalgan närselerde de jaytlar da bilginiz gelse, kitap okuñızdar degimiz kelet körörmenge, okurmanga. Sizlerge osunday tulganı, osunday kitaptardı tanıstırıp, mağınalı mazmundan aytkandarıñız üçin mıñda bir rahmet. Kitapkanamızga kelip turıñızdar, kitapkanamızdı körüp turıñızdar.